Тыңдайық, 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 тыңдайық. Ал, құрметті менің бірге балалық балдәуренді бірге өткізген достарым, достарымның жолдастары. Бізде енді мынау 50 жылда ел жаңа деп, 50 жылда кездесіп жатырмыз. Мына кездесудің басы болмасын, басы болсын, соңы болмасын, иә. Алла осы бір ендігі жерде бір жақсы, бір отбасымыз деп айтады ғой кейбір шоуда, шоу программаларда, біз бірге отбасымыз деп бір 10 адам отырып алады да. Сол құсап ендігі жерде Отбасы бола берейік. қайғыда да, қуанышта да қайғы болмасын, сырымызды бөлісетін, бір бірімізге әлімізден келгенше қол жалғау болатын, қол жалғау болмаса, тіл жалғау болатын деген сияқты бір жақсы жақсы позитивный сөздеріміз айтатын бір әдемі жаста тұрмыз ғой енді, бір ардагер деген бір жақсы возрастта тұрмыз. Сондай жақсы дос болайық, одан ары қарай жалғасын тауып, бір бірімізге